عن مصعب بن سعد عن أبيه أنه قال قلت يا رسول الله أي الناس أشد بلاء. مصعب بن سعد атасынан риwayat кылып атат. Мен айттым дейт. Атасы айтып атат экен. Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям сұрапты: "Эй Алланың елшісі, қандай адамдарға Құдайдан қату бір сынау келеді?" деп сұрадым дейт. Пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям айтты: "Әлембия, бірінші пайғамбарларға ауыр сынау келеді" деді. "Суммал амсал" кейін пайғамбарлардан кейінгі тұрғандарға. "Фал амсал" кейін алардан кейінгі тұрғандарға. Демек пайғамбарларға, салихиндерге, аулияларға, ғалым уламаларға, мусульмандарға. فيبتلى الرجل على حسب دينه. Әр бір инсан өзінің дініндегі орнына жараша сынау болады дейді. فإن كان دينه صلبا اشتد بلاؤه. Егер де діні бекем болса, дінінде бекем болса, анданың сынауы да бекем болады. Оор сынауларға көп душар болады. وإن كان في دينه رقة. Егер де дінінде жұмшақтық болса, ابتلي على حسب دينه. Анда шо дінді қаншалық деңгейде тұтынып атады, ошоға жараша сынау болушы мүмкін. فما يبرح البلاء بالعبد وشنتب مسلمان адам баласын бале курчап отурат дейт. Тороп алып, ороп алып отурат, хатта ятрукаху. Ошентип бале пендени курчап келет, тороп келет. Ар кандай Кудайдын сыноолору, балелери тороп келет, хатта ямши аля арди ма алейхи хатия. Ошентип баягы мусулман адам жер бетинде шинтип басып калат, анын эч бир күнөөсү калбайт дейт. Демек азыркы кездеги бизде келип аткан, элге келип аткан ар кандай оорулар, элдин массалык түрдө ооруп, бардыгы кыйналып, сөөгү сыздап, даам билбей ушундай бир оор сыноолор бул мусулман адамга келет. Демек курчайт, күнөөлөрдү жууп анан кетет дейт.